Assalamu alaikum kadirmende telekörürmendir, tikeli efirde maңызды мәселе. Бүгінгі біздің көтеретін тақырыбымыз ұлды аңсап жүрген әкелерге арналады. Жалпы біздің қазақта тұяқ басарым, із басарым, менің ұрпағымды жалғаушы деп ұлға ерекше көңіл бөледі, қызын да ерекше құрметтейді. Десе де, кейбір отбасылар бар. Шіркін-ай, осы бір үш қызымнан кейін ұлым болса екен, алты қызым бар, енді жетіншісі ұл болса екен, қалай да бір тұяқ басарым, ұрпағымды жалғайтын ұлымның болғанын қалаймын деп үнемі Құдайдан сұрап, кейде ұлым жоқ деп ренжіп жүретіндер бар. Бір ұлға зар болдым деп кәдімгі шағымданатын отбасыларда әкелер де бар. Енді жалпы ұл мен қыздың дәрежесі қандай? Алла Тағала қандай адамға ұл, қандай адамға қыз береді? Жалпы ол тағдырдан ба? Дәл осы сияқты түрлі сұрақтарға бүгінгі тікелей эфирімізде көтеріп нақты жауабын алуға тырысамыз. Ұлымның жоқтығына налыймын дейтін ата-аналарға бүгінгі тікелей эфиріміз арналады. Сондықтан да өздеріңізге білікті маманды шақырып отырмыз. Енді өздеріңіз білетін сіздердің сүйікті ұлдарыңыз Алматы қаласындағы Төле би орталық мешітінің бас имамы, исламтанушы Ерсін Әміре бауырларыңыз. Қош келдіңіз аға. Қош көрдік. Енді бүгінгі тақырып бір ерекше тақырып, өйткені ұлым жоқ, налимын, әйеліне сен өңкей қызды туа бересің деп ренжіп, кейде бір соққы алып жатады. Енді менің күйеуім маған жақсы көңіл бөлмейді, қыз туа бересің деп ренжиді. Осындай проблемалар біздің қоғамда бар, оны өзіңіз де білесіз, сіздерге де неше түрлі адамдар келіп осы мәселемен ақыл кеңестерінде алып жатқан шығар. Жалпы ұл мен қыздың бір дәрежесін осы жерде бір анықтап алайық. Енді не де болса бір тағдырымыздан Алланың бергені деп қабылдаймыз ғой. Бірақ кейде оған да бір көнбей жатамыз ғой. Осыны бір анықтап алсақ, ұл мен қызды біз қалай қабылдауымыз керек? Әуду биллахи мин шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлемдердің жаратушысы Алла Тағалаға мақтаулар болсын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға салаваттар болсын. Алла Тағала ұлды да қызды да пендесіне нығмет етіп берген. Егер Құранға үңіліп қарайтын болсақ, Алла Тағала Құран кәрімде осы мәселеге қатысты «Яхәбу лимән яшәу инаса, уа яхәбу лимән яшәу зукур». Алла Тағала қалағанына қыз сыйлайды, қалағанына ұл сыйлайды деп жатыр. Бұл жерде араб тілінде «Яхәбу» сөзі негізі «хиба» деген сыйлық, бір қымбат дүние деген мағынада. Сол үшін де біз бұл екеуінде Алла Тағаланың бізге берген сыйлығы деп қабылдауымыз керек, Алла Тағаланың нығметі деп қарауымыз керек. Енді Алланың ісіне қатысты неге бұлай, неге мынандай деген әңгіменің жүруінің өзі негізі дұрыс емес. Сол үшін де жалпы біз енді мұсылман ретінде ең бірінші кезекте тағдырға иман келтіргенбіз. Тағдырда біздің пешенемізге жазылған дүниелерді өмірімізде көреміз. Соның ішінде кімнің қанша ұлы болады, қанша қызы болады, немесе перзентсіз болады, жалпы Алла Тағала берген кезде оларды қалай береді, саны, денсаулығы, басқасы деген сияқты, мұның барлығы сол тағдырда жазылған дүниелерден. Сол ішінде Алла Тағаланың бергеніне шүкір деп, егер біз оны бағалайтын болсақ, Алла Тағалаға шүкіршілік ететін болсақ, Алла Тағала Құран кәрімде «Ләйін шәкәртум ләзиданнәкум» шүкіршілік етсеңдер, мен сендерге нығметтерім тағы да арттырып беремін дейді. Енді ол нығметке күпірлік келтіретін болсаңдар, онда азабым ауыр дейді. Сол үшін де адам егер Алла Тағаланың нығметін қаласа, нығметінің көп болғанын қаласа, оның бірден бір жолы шүкіршілік ету. Сол үшін де Алла Тағала бергеніңе шүкір, ұл берсең де, қыз берсең де, маған хайырмен бер, жақсылығымен бер, берекесімен бер деп Алла Тағаладан сұрау керек. Және өмірде көріп жүрміз, қанша адамдар жақсылықты ұлдан емес қыздан көріп жатыр. Кейде мысалы сол дүние келтірген ұлы соларды қанша қайғыртып, қанша проблемалар алып келіп, енді перзенттің уайым қайғысы деген атаны үшін ауыр дүние ғой. Баласына мағанағы қылмыс жасаған, соған түрмеге тамақтасып жүрген қанша ата-аналарды білеміз. Тағы да басқа да үйінде проблемалар, үйіне ішіп келетін қанша перзенттерді көріп жүрміз. Ата-аналары келіп бізге шағым айтады, осыған не істеуге болады деп. Сен туғаны тумаған жақсы деп айтып жатады ғой. Осындай сөздерді тіпті бағана қарында өліп қалсаң
сол жақсы ет деген сияқты осындай сөзге дейін баратын ата-аналар бар да. Неге өйткені енді күйдір жіберген, шаршатқан әптен, уайым қайғыға батырған сол үшін де біз Алла Тағаладан Алла Тағала не берсең де жақсылығымен бер, хайырмен бер, берекесімен бер деп сұрау керек. Сол үшін де мұның барлығын біріншіден Алла Тағаланың нығметі, Алланың ісі деп қабылдау керек. Аллаға былайша айтқанда наразылық бұл дұрыс емес. О Алла Тағала, сен неге маған қыз бересің, немесе сен неге маған ұл бересің деп Алла Тағалаға бір наразылық білдіру дұрыс емес. Біз шүкіршілік етеміз және ары қарай Алла Тағаладан сұраймыз. Алла берсең хайырмен бер. Бірақ соның өзінде де мысалы біз тіпті мынау истихара намазы деген бар. Истихара намазы бір нәрсені таңдайтын кезде, таңдау кезінде оқылатын намаз. Сол жерде айтылатын сөздер бар. Біз айтамыз: «Аллахумма инни астахирука би илмика ва астахдирука би қудратика». Я Алла Тағала, сен білім иесің, мен сенен таңдап беруді сұраймын, сен білушісің, мен білмеймін. Егер осы іс мен үшін қайырлы, жақсы болса, маған нәсіп ет. Егер мен үшін дүниемде, ахиретімде жаман болса, менен ұзақ ет деп Алла Тағаладан сұраймыз. Сол үшін біз білмейміз бізге ненің хайырлы, ненің хайырлы емес екендігін. Сол үшін Алла Тағала Құран-Кәрімде не деді? Фааса ан такраху шайа ва яжаля Аллаху фихи хайран кәсира. Сендер бір нәрсені жек көрулерің мүмкін, бірақ Алла Тағала сол нәрседе сендерге жақсылықты көптеген, бақытты берген болуы мүмкін деді. Сол үшін де Алла Тағаланың бергеніне разы болу керек. Ол қыз да, ұл да Алла Тағаланың берген бізге сыйы, екеуінің дәрежесі бір. Ал енді бағанағы ұрпағым жалғасса деген сияқты мәселеге келетін болсақ, я әлбетте енді ұл бала сол әкесінің атын ары қарай жалғастырады. Осы кезде сөзіңізді бөлме, тұра келіп тұр екен, хабарласқан көрерменіміз бар екен, сұрағын тыңдап алайық. Қайырлы кеш, сіз тыңдап отырмыз, қандай сұрағыңыз бар? Ассалаумағалейкум, ағасы етсін ұстазға. Ассалаумағалейкум, бөлекше мен Ақтөбе қаласынан хабарласып едім. Алло, алло, Ақтөбе қаласынан хабарласып едім ғой. Тыңдап отырмыз, иә, сұрағыңызды қойыңыз. Ассалаумағалейкум, сізге кішкене жеке сұрақ. Мен Ақтөбе қаласынан, менде 4 қыз бар. Үлкен қызым күйеуге шығып кетті. Енді одан кейін 3 қызым бар. Қолымда оқып жатыр, өсіп жатыр. Ендігі болашағымды ойлаймын да, ертең 3 қыз 3 жаққа кетеді, Алланың қалауымен бұйырса. Сосын енді жаңа жолдасым екеуміз үлкейеміз, есейеміз. Сонда жаңағы шешесінен андасанда қыздар келіп жуындырып шайды жүрсін, бойдан қуат кетеді ғой. Соған енді кішкене айтып жатырмын, бізді кім жуындырады, қай айтады екен. Өзі әкемді кетеріне дейін жуындырып аяқ шашын тырнағына жүргенмін. Енді оқытыка бақилық болып кетті енді. Сол сұрақ кішкене мазалайды да, жолдасыма да қатып батып айта алмаймын, ол неге жоқ деп. Алланың жіберген тағдыры болғасын көніп отырмын да, бірақ ана жүрегімнің түбінде сондай бір кішкене бір қынжылыс болады да, соған не деп басып айтасыз екен деп едім ғой. Бәрекелді, Алла сол қыздарыңызбен қуандырсын сізді иншалла. Бағанағы мәселені қысқаша айтып, соның артынан жалғастырып кете салайық. Енді жалпы адамның негізі бұл жерде ұрпағым жалғастырсын, атым қалсын деген сияқты мәселеге келетін болсақ, негізі енді адамның аты негізі жақсы істерімен, пайдалы біліммен, жұртына жасаған, еліне жасаған қызметімен қалатын болса, ол бағанағы пайдасы үлкен және адамдардың арасында ұзағынан болатын дүние. Мысалы, біз имам Абу Ханифаны, оның баласы арқылы, немесе немересі арқылы білмейміз. Ол кісіні білім арқылы, артында қалдырып кеткен шәкірттер арқылы білеміз. Тура сол сияқты. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның өзінде қарайтын болсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның ұрпағы, мысалы, ұлдарынан болған жоқ, қыз жағынан болды. Және одан кейін қанша ғұламаларымыз бар, сахабалар бар. Өзіміздің алаш арыстарының бірінің бәрі мысалы. Иә. Ибрахим алейхиссаламның дұғасы бар ғой. Уаджалли лисана сидқин фил ахирин дейді. Алла кейінгілер мені жақсылықпен бағана еске алуды нәсіп ет деп Алла Тағаладан сұраған. Сол үшін де егер біз қызмет ететін болсақ, енді Алла Тағала бізге екінші жағынан басқа нығметті беріп қояды да. Сол үшін де біз осы жағын көп ойлауымыз керек. Ал енді қызмет мәселесіне, бағанағы үлкейген кездегі мәселеге келетін болсақ, енді бұл негізі белгілі бір халықтардың арасындағы мәселе қарап отыратын болсақ, мысалы бізде
Kazak halkında kolunda kelin ustaydı. Tağda sonda mesela bizge tağda ұқсас халықтар бар, соларда осы мәселе бар, бірақ көп елдерді қарайтын болсақ, көп халықтарды қарайтын болсақ, оларда анағы ұлдарда, қыздарда ешқайсы қолында тұрмайды. Сонда елдерді көріп жатын. Тіпті мынау араб елдерінде де, мысалы, түріктерге баратын болсаң да, бірақ енді олар да өмірін сүріп жатыр ғой. Сол үшін де Алла Тағаладан, ай Алла, сол менің соңымды хайырлы ет деп сұрау керек. Мысалы, біреуге Алла Тағала денсаулық береді, шауып, шапқылап жүріп, өмірін сүріп, сөйтіп дүниеден өтеді. Екінші біреулерге Алла Тағала ауру банағы науқастандырып қояды да, сонымен үйінде қанша уақыт бала шағасына кәдімгідей бір салмақ болып, яғни өзіне де ол ауыр тиеді, сөйтіп қанша жылдар бойы жатады. Сол үшін де біз Алла Тағаладан ең бірінші кезекте Алла Тағала сол бізге кәрілік берген кезде соны абыроймен бер, жақсылығымен бер деп Алла Тағаладан сұрасақ. Одан кейін енді қыздар да тәрбие дұрыс алған болатын болса, енді олар да ата-анасын тастап қойып, өзі бір жайбарақат жатпайды ғой. Мен өмірде білемін сондай кісілерді. Мысалы, ұлдары жоқ, бірақ қыздары әйтеуір кезектесіп, кәдімгі бір ай бір қызында, бір қызының үйінде қонақта, екінші айда екінші қызының үйінде қонақта деген сияқты, немесе бағана өздері келіп арасында жағдайын жасап, қолынан келіп жатса, қызметшісін бағанағы ақысын төлеп, алып беріп деген сияқты сөйтіп, қолдарынан келгенше жағдайын жасап жатыр. Сол үшін де енді бұл бір үлкен бағанағы мәселе емес. Алла Тағала жеңілететін болса, бастысы Алла Тағаладан сұрау керек. Алла Тағала жеңілет, маған сол қарттықты абыроймен, жақсылықпен бер деп сұрайтын болсақ, иншалла Алла Тағала өзі реттеп қояды. Қарттықтың өзі тіпті жеңіл өтіп кетуі де мүмкін, иә. Бәрекелді. Бізге келген телефон бар екен, бірақ ол телефон қойылмай қалды, өздеріңіз қоя берсеңіз деп өтінген екен, сол сұрақты бірден қойсақ. Жалпы ұл баланы үйлендіретін кезде ең дұрысы қанша жаста үйлендірген дұрыс деген сұрақ екен. Қазір енді көпшілік адам әлі жаспыз ғой деп, 30-ында қазір жаспын деп сезінеді көп жігіттер. Үйленсеңші десе әлі 30 ғой, бар ғой, жүре тұрайық. Мысалы, өзімнің де жаңағы университетте бірге оқыған талай группаластарым бар. Қыз балалардың өзі 30-дан асты әлімге дейін тұрмыс құрған жоқ. Соңғы қарап отырсақ, 30-ында жаспын деп жүр. Оның ана атануы бар, бала тәрбиелеуі бар. Ең жақсы жас қай кезде? Соны айтсаңыз. Енді жалпы дініміз бойынша және біздің өзіміздің әдет ғұрпымыз бойынша жасы келген, енді үйлену жасына келген, тұрмысқа шығуға дайын болған қызды кешіктірмей үйлендіріп, ұзататын қызды ұзатқан дұрыс. Сол үшін де бізде дінімізде бағанағы үш нәрсені кешіктіруге болмайды деді ғой. Қарызды кешіктіруге болмайды, уақыты келді ме оны беру керек, тезірек құтылу керек. Одан кейін бағанағы жаназаны қатты кешіктіруге болмайды дейді, және одан кейін осы үйлендіретін ұлды, ұзататын қызды кешіктіруге болмайды дейді. Ой, карьерасын жасап алсын, үйтіп алсын, бүйтіп алсын деп қазір адамдар осындай бағана капиталистік қоғамда сондай бір материалдық көзқарас қалыптасқан. Негізі қазақта бағанағы бас екі болмай мал төртеу болмайды дейді ғой. Сол үшін де Алла Тағала оларға өзі берекесін береді. Сол үшін де қатты кешіктіре беру дұрыс емес. Одан кейін ертең перзент сүйу мәселесі бар. Бұл мәселеде де жас өткен сайын ол мәселеде күрделене береді. Ертең 30-дан асқаннан кейін дүниеге перзент алып келу мәселесі де қиындай береді ары қарай. Сол себепті қолдан келгенше ерте үйленгені дұрыс. Енді сіз үшін ерте деген қанша жас? Енді қазіргі уақытта, мысалы, қазіргі қоғамдағы түсінікпен алатын болсақ, мысалы, мектебін бітірді, университетін оқыды, университетін оқып бітіріп болғаннан кейін ары қарай үйленіп жатса, ол нағыз уақыты деп өзім есептеймін. 22-23 жас шамамен. Енді жалпы бізде қоғамда негізгі жас сол жас қой. Енді қыздарға қатысты, мысалы, қыздарда да сол 20 мен ары кетсе 25 деп алсақ болады. Ары қарай енді түсінікте әр жерде әртүрлі. Мысалы, оңтүстік жақта кішкене дабыл қаға бастайды 25-тен аса бастаса. Енді солтүстікке қарай ауысатын болсақ, кішкене әлі де жаспын деген секілді сондай бір түсініктер бар. Бірақ негізі біздің бұрынғы уақытты қарайтын болсаң, ол уақытта ерте үйленген, ерте тұрмысқа берген,
Енді қазіргі уақытта енді мектеп мәселесі бар, одан кейін әлгі мамандық заманы, әйтеуір мамандығын алып алсын, оқып алсын дейміз. Өйткені енді әсіресе қыз балаға қатысты тұрмысқа шыққаннан кейін оқу мәселесі кішкене қиындап кетеді. Әйтеуір мамандығы иесі болса деп жатады, жақсы. Мектебін оқысын, ары қарай мамандығын алсын. Бірақ одан кейін енді сол мамандық бойынша жұмыс істейін, енді үйтіп алайын, бүйтіп алайын, аяққа тұрып алайын деп ары қарай жүре беретін болса, негізі өмірде де көріп жүрміз, жас өткен сайын үйлену де қиындай береді екен. Адамның талғамы да кішкене өсе береді. Иә, өсе береді. Жас кезінде кішкене таңдау жеңілдеу болады да, ал жас өткен сайын ана жер ұнамайды, мына жер ұнамайды деп талап қойғыш болып кетеді ғой. Талаптар көбейіп кетеді. Иә. Бәрекелді. Мынандай WhatsApp сұрағы бар екен, келіп жатыр. Бес қызым бар. Бес қызымыз бар. Күйеуім сен қыз тумадың деп ішкілікке салынып кетті. Сен қыз тумадың, ұл тумадың деп маған үнемі айтады. Бетіме басады. Енді не істесек болады осындай кезде? Енді ол мен емеспін ғой, мен қыз туайын деп қыз тумаймын деп отыр ғой енді. Біз енді бағана басында айтып кеткенде, бұл жерде біріншіден енді оның барлығын Алла Тағаланың нығметі деп білетін болсақ, тағдырға иман келтіретін болсақ, бұл мәселеге біз басқаша қарайтын едік. Енді бұл жерде бұл адамның Құдайға деген сеніміне, ахиретке деген сеніміне қатысты мәселе ғой бұл. Адамның өмірдегі іс-әрекетін сенімі, оның көзқарасы реттейді. Егер ол Құдайға сенсе, ахиреттен үміті болса, тағдырына иман келтірсе, жақсылық жамандық, ұл көру, қыз көру, ұл сүю, қыз сүю, тағы да басқа да дүниелер барлығы Алла Тағаланың қалауымен болады деп білетін болса, және сол жерде әрбір мәселеде ол мен не сабырлық етуім керек, не шүкіршілік етуім керек деп қарайтын болса, ол кезде ондай іс-әрекетке бармас еді. Сол үшін де енді ол кісілердің менің өзімнің көзқарасымда ең бірінші кезекте осы дүниеге деген көзқарасын реттеу керек, көзқарасын дұрыстау керек. Құранда Алла субханаһу ва тағала не деді? Әл-мәлу вәл-бануна зинатул хаятид дүния. Мал мүлік, бала шаға бұл дүниенің әлгі әшекейі, бұл дүниенің көркі деді. Бұл дүниенің көркі. Бірақ аяттың жалғасында уәл-бақияту салихату хайрун инда раббика сауаба. Бірақ ол дүниеге сенің дайындайтын жақсы амалдарың ол сен үшін қайырлы, сен үшін жақсы деді. Демек, біз ол ұл сүйгенде де, қыз сүйгенде де олардың өзін біз Құдайдың бізге берген нығметі, жауапкершілік, ол жерде олардың алдындағы міндетіміз бар. Соны атқару арқылы біз Алла Тағаланың разылығына қол жеткізуіміз керек деп қарауымыз керек. Егер бізге Алла Тағала мысалы жақсы 10 ұл берсін, бағанағы одан да көп қылып ұлдар берсін, мейлі қалағаныңызша берсін, бірақ сіз егер оның тәрбиесіне дұрыстап көңіл бөлмесеңіз, солардың алдындағы міндетіңізді атқармасаңыз, сол қуанған ұлдарыңыз ертең қияметте сіздің мойныңызға жабысып, уа Алла Тағала әкем мені дүниеге алып келді, дүниеге келуіме себепкер болды, бірақ бұл дүниеге не үшін келдім, оны маған үйреткен жоқ, маған Құдайымды танытқан жоқ, намазды үйреткен жоқ, оразаны үйреткен жоқ, мені тозақы болу үшін былайша айтқанда бұл дүниеге алып келді, оның өзін тозаққа тастады, ертең мойнына жабысады. Сол үшін де біз бірінші кезекте енді Алла Тағала перзент бергеннен кейін оның Алла Тағала нығмет екендігін біріншіден сезінуіміз керек, және екіншіден солардың алдындағы жауапкершілігімізді, міндетімізді дұрыстап атқаратын болсақ, жауапкершілігімізді сезінетін болсақ, сол кезде Алла Тағала оның бізге берекесін, хайырын береді. Мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің хадисінде айтады ғой, кімге Алла Тағала үш қыз берсе, ол оны жақсылап тәрбиелесе, дұрыс тәрбиесін берсе, дұрыстап дұрыс жерге ұзатса, сөйтіп өзінің әкелік борышын, міндетін атқаратын болса, Алла Тағала оған жәннатты нәсіп етеді деді. Демек, бұл нығметтер негізгі ұлы мақсатқа бізге қызмет етуге себеп болу керек. Ол Алла Тағаланың разылығына қол жеткізу. Сол үшін де, яғни біз бұл жерде әйелді кінәлау бұл тіпті орынсыз дүние.
Ол Құранда Алла Тағала айтып тұр ғой. Қалағанына ұл береді, қалағанына қыз береді деп тұр. Демек, ол Алла Тағаланың ісі. Және оның ғылым мәселесінде де егер ғылыми тұрғыдан қарайтын болсақ, негізі еркек адам басты рөлді ойнайды деп бұл жерде. Сол үшін де енді әйелін кінәлау, әйелін сол істе бір жазықты ретінде қарау бұл негізі дұрыс емес, бұл қате көзқарас. Дәл осы кезде мынандай сұрақ қойғым келіп отыр. Дәл осындай жағдайда сіз сен қыз ұл тумадың, қыз туа бердің деп әйелін тастап кетіп жатқанда ер азаматтар бар екен. Бұл сол жауапкершіліктен қашу ма, әлде не айтуға болады осындай жағдайға? Енді бұндай адамдар жалпы түсіну қиын негізі. Енді сен бұл өзінің қолында тұрған ол бағанағы бір әлгі бариста дейміз ғой, кофе дайындайтындар барасында оған сен капучино десең капучино дайындап береді, латте десең латте дайындап береді. Ол әйелдің қолындағы мәселе ме? Мысалы маған ұл шығарып бер немесе қыз шығарып бер, бағанағы ол түрі мынандай болсын, бойы мынандай болсын дейтіндей жоқ. Ол Алла Тағаланың ісі. Сол үшін де Алла Тағаладан сұраймыз. Е, Алла Тағала бізге бағанағы жақсы Алла Тағаладан ұл сұрасын, Алла Тағаладан қыз сұрасын, Алла Тағаладан жалпы перзент сұрасын. Қанша перзентке зар болып жүргендері бар. Сол үшін де бізде жалпы дінімізде мынандай қағида бар ғой. Адам дін мәселесінде өзінен жоғары болған, деңгейі жоғары болған адам қарап өмір сүру керек дейді. Мысалы жұма намазға барып жүрген адам бес уақыт намаз оқып жүрген адамға қарап, мен де осы сияқты болмаймын ба деп, енді бес уақыт намаз оқып жүрген адам ары қарай түнгі намазын оқып жүрген адамға қарап, енді мен бес уақыт намазыма түнгі намазды қосайын деп, солай өзінен жоғары адамға қарап өмір сүру керек дейді. Сол кезде ол Құдайдың алдындағы дәрежесін арттыра береді. Ал енді дүние мәселесінде адам өзінен төменге қарап өмір сүру керек дейді. Оған қатысты хадистер де бар. Өзіңнен төменгіге, дәрежесі төменге қарап өмір сүр, сол кезде Алла Тағаланың нығметін сезінесің дейді. Мысалы қанша ата-аналар бар, әйтеуір ауруханадан аурухана қалдырмай шетел асып емделіп сондағысы бір перзент сүйсем деп жүр. Алла Тағала мысалы бір адамға бес дені сау қызды берді. Ал енді біреулерге Алла Тағала ұл берді, бірақ оны кәдімгі сынағымен беріп жатыр. Қазір неше түрлі аурулар бар, сол балаларын тасып анда апарып мұнда апарып соларды емдетсем деп жүр. Мысалы біреуін денсаулық әлі қазір неше түрлі, мысалы бағана ДЦП дейді, аутизм дейді, анау дейді, мынау дейді, даун дейді, неше түрлі аурулар көбейіп кеткен. Иә, және соңғы уақыттағы статистика қарайтын болсақ, жыл өткен сайын ол артып бара жатыр. Сол үшін де Алла Тағала сізге перзентті денсаулығымен берді ме, оның өзі үлкен нығмет. Оның өзі үлкен нығмет. Сол жағынан қарау керек та адам деген. Сол жағынан қарайтын болса, сол кезде ол Құдайға шүкір, менің жағдайым дұрыс екен ғой, менен де жағдайы төмен, әлі бір перзентті сүйе алмай бір перзентке зар болып жүрген адамдар бар екен ғой, мен қой Құдайға шүкіршілік етейін, бұлай шүкірсіздігім дұрыс болмайды деп адам сол кезде кішкене тәубесіне келеді. Сол кезде адамның сапқа келеді. Бәрекелді. Жаңа Құдайдан сұрау керек деп айтып отырсыз ғой, әрине бәрін Құдайдан сұраймыз. Мынандай да сұрайтын адамдарды естіп қалып жатамыз. Иә, Алла Тағала бір қандай болса да әйтеуір бір бала берші, мейлі бір жері кем болса да, ақыл есі дұрыс емес болса да, мен бала сүйгім келеді, бала берші деп сұрау дұрыс па? Сұраған кезде қалай сұрау керек, соны бір айтып өтсеңіз. Жалпы енді егер Алла Тағала сондай бір сынағымен бала беретін болса, енді оның өзі Құдайдың тарапынан бір сынақ. Енді ол сынаққа ол адам шыдай алады ма, шыдай алмайды ма? Осы кезекте біз қоңырау бар екен, қабылдап алып екеуіне қос бірақ жауап берсек, иә, үзіліп кетуі мүмкін. Өйткені құрметті көрермен, сіз тыңдап отырмыз, қандай сұрағыңыз бар? Мен сұрайын дегенім осы, біз бір жылдан астам уақыт бойы баласы бере алмай жүрміз, бірақ біздің туған туыстарымыз, яғни бауырларымыз, олар бізге айтады бір қайтқан ата бар деп, сол кісінің басына барып құран оқытып екі күн жатып там қой сойып нетсе балалы бұл кісілер мүмкін деген сияқты бізге ақылдарын айтады да, сол қаншалықты дұрыс, барған дұрыс па? Негізі мен өзім барам деген ойым болды, бірақ жолдасымның қарсылығы бар. Жақсы, сұрақ түсінікті, сұрақ түсінікті.
Жалпы Алла Тағаланың нығметі біз бағана айтып жатырмыз ғой. Ол да қыз Алла Тағаланың нығметі, жалпы перзент Алла Тағаланың нығметі, дүние Алла Тағаланың нығметі, барлық Алланың нығметі. Алланың нығметін Алла Тағала рұқсат еткен жолмен ғана іздейміз. Алла Тағала рұқсат еткен жолмен іздейміз. Алла Тағала тыйым салған жолмен іздеуге болмайды. Бағанағы біреудің басына барып, сол жерде мал сою, қабірдің басында түнеу деген сияқты дүниелер шариғатқа қайшы. Шариғатқа қайшы. Сол үшін де біз оның орнына умраға барсын. Қанша адамдар сол умраға барып, сол жақта Құдайдан тілеп, мысалы әйелмен бірге барып, тоқтамай әйтеуір зәмзәм ішіп, Құдайдан сұрап сөйтіп, сол жақта әйелі жүкті болған, мысалы келіп жүкті болып жатқан, сөйтіп перзент сүйіп жатқан адамдар көп. Алла Тағаланың рұқсат еткен жолымен Алла Тағаладан сұрау керек. Мысалы біреу Алла Тағала маған дүние бермеді деп барып, біреудің дүниесін ұрлауына болады ма? Мен әйтеуір қалай болса да дүниелі болуым керек деп. Жоқ, олай дұрыс емес. Сол үшін де біз Алла Тағала рұқсат еткен жолмен ғана Алланың нығметін іздейміз, Алланың нығметін сұраймыз. Осы кезекте аға, нақтылап кету керек сияқты, Алланың рұқсат еткен жолы қандай? Сол жолды білмегендіктен де басқалардың айтқанына қарындасымыз сеніп қалбатыр. А сондай да бола ма деп қап жатыр. Өйткені ол нақты Алланың рұқсат еткен жолы қайсы? Соларды бір атап өтіңізші. Енді Алла Тағаланың рұқсат еткен жолы, бірінші кезекте енді Құдайдан біріншіден үмітімізді үзбей, намазбен, оразамен көп истиғфар айтып, Құдайдан кешірім сұрап, көп салауат айтып, сөйтіп садақамызды беріп, әйтеуір құлшылығымызды жасап Алла Тағаладан сұраймыз. Және одан кейін Алла Тағала өзі бізге рұқсат еткен жолдар бар. Мысалы медициналық жолдары болсын, емделу мысалы келтіріп кете салайын. Қазір жасанды қолдан ұрықтандыру деген мәселе бар. Жасанды қолдан ұрықтандыру деген мәселе бар. Ол ер мен әйелдің арасында болатын болса, арасында неке болатын болса, ол кезде дініміз рұқсат етеді. Мысалы табиғи жолмен әйел көтермеді ме, онда сондай жолды қарастыруға болады ма? Болады, иә, ер мен әйелдің арасында. Ол бірақ некелескен адамдардың бір-біріне. Некелескен адамдардың арасында. Ал енді мысалы қазір суррогаттықтың ана деген бар. Әйел мен ері мен әйелі басқа бір әйел жалдайды да, мысалы әлгі сол балан ұрықтандырып, соның жатырына салып, кейін сол дүниеге алып келеді. Бұл шариғатымызда тыйым салынған жол. Шариғатымызда тыйым салынған. Екеуі ұқсас, бірақ мына жерде енді оны ұрықтандырып, ол әйелінің өзін жатырына салынады. Өзінің күйеуінің ұрығын әйеліне салу арқылы. Иә. Ал мына екінші жағдайда бұл жерде бөтен әйелге салады. Суррогаттық ана дейді оны. Арасында бағана келісіммен, иә, туғаннан кейін бірден беремін, бас тартамын, ана мынау деген сияқты сондай шарттармен сөйтіп осындай әрекетке барып жататын. Дәл осындай шариғатымызда екі түрі дейді ғой, мысалы әйеліне басқа адамдікін алып келіп, мына өзінің әйеліне жатырын сал, мысалы. Бұл ше? Жоқ, бағанағы қолдан ұрықтандыру ол тек қана күйеуімен, ерімен, әйелінің арасында ғана рұқсат. Әйелімен, ерінің арасында және екеуі де тірі болу керек, арасындағы неке жүріп тұрған болу керек. Мысалы күйеуі қайтыс болып кетті, қазір тіпті ұрығын сақтап қоятын сондай ғылым дамып кеткен жолдары бар. Ұрығын сақтап қойып, бірнеше жылдан кейін күйеуімнің мысалы дүниеден өткен 10 жылдығын құрметіне деп барып, мысалы әйелдің жүкті болуына болады ма? Сол дүниеден өткен күйеуіне жоқ, болмайды. Екеуі де тірі болу керек, арасында некесі жүріп тұрған болу керек. Ал енді ол күйеуі қайтыс болып кеткеннен кейін арасындағы неке бұзылады. Одан кейін ол мысалы әйел басқа біреумен тұрмысқа шығады. Бұның өзінде де кәдімгі мәселелер көп екен, иә? Иә, мысалы мынау енді шариғатқа сай жолы, екінші жолы ол шариғатқа қайшы жолы. Өйткені енді ол басқа бір әйел туып бергеннен кейін ертең, енді оның анасы кім? Әлгі өзінің ұрығын берген әйел ме, немесе туып берген әйел ме? Оның нағашылары кімдер болады? Оның ертең үйленуге болмайтын махрамдар кімдер болады? Ертең ол кіммен мирас алады? Кімнің мұрагері болады? Деген сияқты артында көп деген проблемалар туындайды одан. Сол үшін де дініміз ол мәселеге рұқсат бермейді. Сол сияқты енді бізде осылай
егер мындай жолы бар екен деген сөзді естіп жатса, бірінші енді мұсылман болғаннан кейін ең бірінші кезекте дініміз оған рұқсат ете ме, рұқсат етпей ме деп қарастыру керек қой. Оны білім иелерінен, имамдардан сұрауы керек. Осындай мәселе айтылып жатыр. Соған шариғатта рұқсат па, рұқсат емес пе деп. Сөйтіп енді қазір оның бәрін тізіп шығу қиын, өйткені қазір енді заман дамып жатыр. Бәрекелді. Бәрекелді. Бізге тағы бір көрермеміз хабарласып жатыр екен, сұрағын тыңдасақ. Қайырлы кеш, тыңдап отырмыз, қандай сұрағыңыз бар? Мен Атырау қаласынан атым Нұрқұл болат, ұстазға сұрағым бар еді. Бана айтып отыр ғой, пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи уассалам айтқан деп, үш қызы бардың жәннатқа кіреді деп. Бізде күйеуім екеумізде жалғыз бір қыз және баласқа бала болу мүмкіндігі мүлдем жоқ. Соны сұрайын дегенім ғой. Ол қатысы бар ма, бір қыздары бар адамдарға? Жақсы, рахмет, түсінікті. Қандай тамаша сұрақ. Енді ол хадистің жалғасында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бірінші басында үш қыз дейді. Сонда сахабалар сұрайды, Алланың елшісі екі қызы болса ше дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады, екі қызы болса да солай дейді. Сонда сахабалар айтады, біз бір қызы болса ше деп сұраған жоқпыз, бірақ бір қызы болса ше деп сұрағанымызда бір қызы болса да деп жауап берер еді дейді. Сол үшін де бір қызы бар ма, Алла тағала сол бір қызына дұрыстап тәрбие беретін болса, ол кісіге жәннатты нәсіп етеді. Неге ұл емес қызды айтып отыр? Жәннатқа жетелейтін қызы болса деп, неге қызды баса назарға алып айтып отыр? Енді біріншіден жалпы енді адам табиғатында енді ұлға көбірек қуанады, ұлды көбірек күтеді. Сол себепті бұл жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қызды айтып жатыр. Өйткені енді ұлды, мысалы қызға қатысты осындай хадистер, ұлға қатысты ондай хадисті көп көрмейміз. Неге? Өйткені жалпы адам табиғатында солай ғой, менің мынау ертең ұрпағым жалғастырады, ол деп солай мақтанып жатады, ұл туды деп анаға. Қызға қатысты енді кішкене сондай адамдарда басқаша түсінік болуы мүмкін. Сол себепті пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам соны айтып жатыр. Және одан кейін қыздың тәрбиесі ұлдың тәрбиесіне қарағанда кішкене күрделі, оның жауапкершілігі көбірек. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам сол қыздың тәрбиесіне көңіл бөлу үшін де бұл мәселені айтып жатыр жалпы. Осы кезекте қыздың тәрбиесіне қатысты ата ананың қандай жауапкершіліктері бар, соны айта кетсек. Енді жалпы ұл бала мен қыз балаға қатысты жауапкершілік негізінде бірдей деп айтуға болады. Неге? Өйткені бізде Құранда Алла тағала жалпы ұл қыз деп айырмайды ғой. Құранда Алла тағала не дейді? Ул муъминуна уал муъминату баъдухум аулияу баъд. Мұсылман әйелдер мен еркектер бір біріне бағанағы жәрдемші дейді. Кімде кім жақсы амал істесе, ол мейлі әйел болсын, еркек болсын, Алла тағала оның амалын қабыл етеді, оған жәннатты нәсіп етеді деген осындай аяттар бар. Сол үшін де бізде дінімізде мынау әйел адам, еркек адам деп бөлмейді, жалпы екеуінің жауапкершілігі бірдей. Сол себептен де екеуіне де ең бірінші кезекте, өзі дінімізде айтқандай, ең бірінші кезекте бірінші дұрыс ана таңдау, дұрыс ат қою, туылғаннан кейін бағанағы ақиқасын беру, одан кейін ары қарай тәрбиесі, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам хадисінде келгенде 7 жасқа келген кезде намазға бұйырыңдар деп, оның имани тәрбие беру, ары қарай енді тек қана діни жақ емес, дүниелік бағана қазіргі заманда не қажет адам өмір сүруге. Мысалы мектеп оқыту, дұрыс оған білім беру, ары қарай мамандығын алуға атсалысу деген сияқты қолынан келгенше солай осылай міндетін атқарады. Және ең бастысы ертең енді ұл бала көбінесе өзі таңдайды ғой. Ұл бала өзі таңдап алып келеді. Ал қыз балаға үйіне бағанағы айттырып келген кезде ең бірінші кезекте қандай отбасынан шыққан жігіт, ертең қызыма қалай қарайды, оның отбасында алған тәрбиесі, діни тәрбиесі ертең ол жерге барған кезде жоғалып кетпейді ме, намазы түгел ме, оразасы түгел ме, Құдайдан қорқа ма, қорықпай ма деп сол жағына қарап ары қарай былайша айтқанда дұрыс жерге ұзатып шығару. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам не деді? Иза жаакум ман тардауна динаху ва хулуқаху фазауиджу. Егер сендерге діні, оның мінез құлқы көңілдеріңнен шығатын адам келсе, онда оны кері қайтармаңдар деді. Демек, мана қызың сұрап келетін болса, яғни
Дұрыс, күйеу бала таңдау, бұл да ата-ананың міндетіне кіреді. Сол үшін қызға да тәрбие берген кезде қызым бағана көшеден өзің қалаған біреуге емес, бізге алдымызға алып кел, көрейік, білейік, танысайық, ата-анасымен танысайық. Сөйтіп біздің ақпатамызды алып, келісімімізді алып, сөйтіп ары қарай отау құрасыңдар деп солайынан тәрбиелеп үйрету керек. Бәрекелді. Бізге тағы бір көрмеміз хабарласып отыр екен, тыңдап алсақ. Қайырлы кеш, тыңдап отырмыз, қандай сұрағыңыз бар? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен Түркістаннан хабарласып тұр едім, есімім Нұрсұлу болады. Мен мынау намаз оқып жүрген едім. Бір жылдай болды, намазымды тоқтатып қойдым. Ана балаға байланысты, ана бауырымызға бір бала асырап алғанбыз ғой. Соған күйеуім аяқтан жүргенше намазымды қоя тұр деп тоқтатып едім. Содан кейін қазір бір жылдай болды, намаз оқып жүрген жоқпын, бала асырап алғанбыз ғой. Соған байланысты намаздарым барлық қаза болған болады ғой сонда, сондай ма? Соны сұрайын деп едім мен. Сонда не кедергі болды бала асырап алған кезде? Не кедергі болғанда, күйеуіммен некелескеніме 8 жыл болды, мен әлі бала көтере алмай жүрмін. Інім өзінің жаңағы қызын берді, босанғаннан кейін роддомнан сразу алып алдық та, бір 10 күн емізді, 10 күннен кейін өзім алып алдым. Соған күйеуім, енді анау кішкене аяқтан тұрғанша намазыңды қоя тұр деді. Енді жылауық болды, бірақ енем қарайды ғой. Бірақ енем қарағанда да намазға көп уақытта кетпейді, бірақ күйеуім кішкене қоя тұр дегесін намазымды тоқтатып қойдым. Жақсы, сұрақ түсінікті. Балаға байланысты. Сол жайында білейін деп едім. Жақсы, сұрақ түсінікті болған сияқты. Енді бір жыл оқылмаған намаз біріншіден қаза болады, оның орнын толтыру керек ол намаздардың. Және одан кейін бірінші кезекте намаз тұрады, намазды ешқандай жағдайда тастауға болмайды. Сол үшінде жалпы ол кісінің істеген ісі қазіргі ісі қате. Өйткені бағанағы бала болды деп, басқа болды деп намаз тастау. Негізі дұрыс емес, дұрыс емес. Енді белгілі өзі оқи алмайтын күндері болса, шариғат ол кездің өзінде мысалы, әйел босанса белгілі уақытқа дейін, мысалы оған намаз оқымайды, әлгі нифас келген күндер деген сияқты. Шариғатымыз ол уақыттарға өз жеңілдікті қарастырып қойған. Алдына жағдайда енді намазды тастау негізі ол дұрыс емес, намазды оқу керек еді. Күйеуінің айтқан сөзде негізі енді шариғатқа томпақ келеді, намазын қоя тұр деу, біреуді намаздан тыю негізі күнә іс. Сол үшінде енді сол намаздарын орын толтырып, Құдайдан кешірім сұрап, тәубе ету керек болады. Бұл кісіге намазды бастау керек қой? Иә, намазды. Қазір естіді ме, қазір құптан намазды ма, мысалы құптан намаздан бастау керек, сөйтіп қаза болған намаздарын әйтеуір күнге бөліп, әр күні мысалы бір күннің намазын оқып тұратын болса, егер басқаға мүмкіндігі келмей жатса, онда бір жылдың ішінде қаза болған намаздарын оқып шығады. Бәрекелді. Енді осы кезекте бізде ер азаматтарды білесіздер ғой, әйел сен мен тыңдауын керек, сенің жәннәтің күйеуің. Бірінші кезекте сен менің разылығымды алуың керек деп еркектер кішкен бас жібереді әйелдеріне, сен мені тыңда деп. Осы кезекте содан кейінде бұл кісі күйеуін тыңдап отыр ғой, күйеуімді тыңдауым керек деген. Иә, қай кезде тыңдауға болмайды? Енді бірінші кезекте сол күйеу берген, сол отбасы берген Алла тағаланың бұйрығы тұрады, одан кейін күйеуінің бұйрығы тұрады. Екеуінің арасын ажыратып алу керек. Күйеуінің бұйрығы Алланың, Құдайдың бұйрығына қарсы келмеу керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ла таата ли махлуқин фи маасиати аль-халиқ дейді. Жаратушыға қарсы келетін істе бағанағы жаратылысқа бағынуға болмайды деді. Адамдарға бағынуға болмайды деді. Сол үшінде енді ол намаз, ораза бұл Құдайдың тікелей бұйрығы. Сол үшін ол мәселеде адамның бұйрығы жүрмейді. Сен намаз оқыма, сен ораза тұтпа деген сияқты бұйрық жүрмейді. Неге? Өйткені ол бұйрықты бүкіл әлемдің Раббысы Алла Тағала беріп тұр. Енді мысалы президент бұйрық берсе, одан кейін әкім келіп, жоқ сен оны істеме деп айта ала ма? Ол айта алмайды. Неге? Өйткені оның өзі президентке бағынады. Тура сол сияқты енді бүкіл әлемдердің жаратушысы Алла Тағала бұйрық беріп тұрған кезде
Басқа біреу келіп, сен жоқ, оны тоқтата тұр деп айтуға ақысы жоқ ешқандай. Ондай жағдайда кешіріп қойыңыз ғой. Жақсы, тағы телефон қоңырауы бар екен, тыңдап алсақ. Қайырлы кеш, тыңдап отырмыз. Біздің семьяда ұл әпкем бар, сіңілім бар ғой, бірақ ол жақта мен туған кезде оған қатты ренжігенде ол тумады. Родомға да бармай қойған, мен вообще әжем де мамам тағам да мойындамағанда, мен жетіп одан кейін күйеуге шықтым. Адамдар ол менің тағдырыма араласқан жоқ, өз құшып қой деп өмір бойы сондай болып кеттім, ол сені ажырасып кеттім. Апам әлі күнге бәрібір да бүйтіп қабылдамайды да, ол ол жоқ деп қабылдамайды. Өмірім дұрыс ешқандай маған ол қыз болып қалды деп сондай қыламын. Может өмірімнің дұрыс қалыптаспаған сол кісінің ренішінен болған шығарсын. Білмеймін, кінәм жоқ қой, қыз болып қалғанды ол жақ. Кешіріңіз. Жақсы, енді бұл кісі енді әкем ғой менің деп отыр ғой. Енді әкесі ұл болмағандығы себепті дұрыс көңіл бөлмеген, дұрыс қабылдамаған, сондықтан да қарындасымыз. Енді Алла ол кісілерге сана берсін, Алла сол кісілердің ақылына берсін, басқа не дейміз енді. Мысалы сол қызы дүниеге келген кезде де қуанды ғой. Мысалы сол қызы әлі тұрмысқа шықпай тұрған кезде де оны бағанағы ұл туған үшін немесе қыз туған үшін емес, сол өзінің перзенті ретінде, бауыр еті, баласы ретінде жақсы көрді ғой. Енді қалай, енді мен түсіне алмаймын бұндай нәрсені. Тұрмысқа шыққаннан кейін енді бағана ұл тумадың, қыз тумадың деп сол үшін ренжу, бір оның қолында тұрған мәселе сияқты. Жарайды, мен айтқанымды істедің, істемедің деп ренжісе болады. Неге? Өйткені ол оның қолында тұрған нәрсе. Ал енді ол біреу мысалы әдейілеп өзінің қалауымен ұл туа ма, өзінің қалауымен қыз туа ма, немесе өзінің қалауымен бағанағы ауру перзентті дүниеге алып келе ме, оның барлығы құдайдың ісі ғой. Қалай ол адамға ренжиді? Егер мысалы өзінің басында сондай болатын болса не істер еді? Сол үшін де енді Алла ол кісілерге хидаят берсін, енді көзін ашсын, санасын ашсын дейміз, басқа не айта аламыз? Қызы енді бұндай жағдайда қызына не айта аласыз? Әкесіне енді ренжіп тұр, сондықтан көңілін алып жылап та алды жаңа. Бұл кісіге қандай бір демеу бересіз? Енді үмітсіз шайтан дейді ғой. Бір күн Алла тағала санасына берер, ата анасын түсінер. Сол үшін енді бәрібір ата ана дүниеге алып келді, оны өсірді. Сол үшін де ата аналық былайша айтқанда олардың әлгі жақсылығы өтті, ата аналық міндеті бар оның мойнында. Оларға тек қана дұғасын жасайды, жақсы сөзін айтады, ана ренжіп басқа бір дұрыс емес әрекет жасауына болмайды. Енді бәрібір ата ана өзінің міндетін дұрыс атқармаса, ол перзентті перзенттік міндетінен босатпайды. Ол өзінің ата анасына қандай мәміледе болу керек, сол мәмілесін жасай береді, ары қарай Аллаға тапсырады. Бәрекелді, бір кісінің айтқаны есімде, 8 қызы бар екен. Мен ұлым болмады, бірақ жаңағы ұлға татитын 8 күйеу балам бар деп жағдайын жасаған, тіпті қыздарының жақсылығы өтіп кеткен ғой. Дәл сондай, мүмкін осындай кезде тіпті қыздар жақсылықты, мейірімді, ілтипатты тіпті күшейтетін болса, әкенің жүрегі ол да Алланың жүрегі ғой. Алла тағала қаласа, біз қалаған жаққа ол пенденің жүрегін бұра салуына қиын емес. Мүмкін осындай жағдайда да қыздары да кішкене әрекет жасаса, иншалла. Иә, жалпы негізі мынандай бір ереже бар ғой. Алла тағала адамға бір нығметті бермесе, бір нығметтен махрұм етсе, оның орнын басқа бір нығметпен толтырып береді дейді. Мысалы хадисте келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, Алла тағала кімнің көз жанарын алып қойса, яғни көру нығметінен махрұм етсе, ол соған сабыр ететін болса, оның орны тек қана жәннат болады деп. Тағы басқа бір риуаяттарда ол Алла тағаланың жүзін ертелі кеш көреді деген осындай бір риуаяттар келеді. Демек Алла тағала бір нығметті алды ма, оны орнын басқа бір нығметпен толтырады. Енді ұл бермеді ме, Алла тағала оған жақсы бағанағы күйеу балаларды нәсіп етіп жатар. Оны біз дүниеде де өмірде көп көріп жатырмыз. Мысалы қанша қыздардың жақсылығы ұлдардың жақсылығынан көбірек болып жатыр. Және негізі ата анасын көбірек ойлайтын, ата анасына көбірек алаңдайтын негізі қыз бала секілді ұл бала қарағанда. Жаныңды тындырады ғой негізі. Өмірде көретініміз енді олар көбірек хабарласып, көбірек жағдайын біліп деген сияқты көбірек жанашыр болып жатады. Ұл балалар кішкене бағанағы
Кішкене санасыздау біледі ғой енді ғой. Жай барақат жүреді ол жағынан. Иә. Мынандай сұрақтар келіп жатыр екен. Бұрын енді бала толған кезде бір құрсақ шашу деген сияқты жасайтын еді. Қазір енді гендерпатия деп өзгеріп жатқан сияқты. Жалпы гендерпатия деген үрдіс қатты дамып жатыр. Соны жасауға бола ма? Бір екі жерде естідім енді бұл нәрсені, бірақ оның ар жағындағы мазмұны не, ол жерде не істеледі? Өйткені ол қызыл атауында емес. Ол болма соны анықтайтын болып тұр ғой, жаңағы шардың ішіне бір көк түсті болса, бір үлкен шаректің ішінде ұл болады, қызыл түс шықса қыз болады деген сияқты. Бірақ енді оны алдын ала біліп алады, оның ұл болама қыз болама. Бірақ оны жаңағы күйеуіне немесе әйеліне сюрприз сияқты, бүгін не шығады екен деген сияқты қып, екі тараптың біреуі біліп алады. Бұл ұл ма қыз ба өз үйден, әйелі ғой көбінесе, енді әйелі барады ғой, енді өз үйге ер адам көп бара бермейді. Ол күйеуіне гендерпатия арқылы сюрприз қып көрсетеді. Ал шарды күйеуі жарады, соның ішінен қызыл шықса қыз, көк шықса ұл деген сияқты. Яғни формасы әртүрлі, бірақ негізгі функциясы осындай. Енді жалпы қазіргі өз үй деген мәселе, енді Алла Тағаланың бізге берген сол бір мүмкіндіктерінің бірі ғой. Ол немесе қыз екендігін анықтау, оның денсаулығын анықтау деген сияқты. Енді бірақ мынандай бір мәселе, жалпы ең бастысы перзенттің денсаулығы, арғы жағына енді бір 100% сенімді болу да қиын сияқты кейде. Өйткені мысалы соңына дейін қыз деп келіп соңында ұл болған жағдайларды естіп жатырмыз, ұл деп келіп соңында қыз болған жағдайларды естіп жатырмыз. Сондай кезде кішкене бағанағы бір оған көңіл күй түсіп соққы болып қалмау үшін, енді әлбетте бұл жерде қайтадан адамның иман деңгейіне қатысты мәселе ғой. Бірақ сондай бір нәрсені күтіп одан кейін басқаша болып қалып жатса, кейде адам біртүрлі болып қалып жатады ғой. Сол үшін де енді бастысы Алла Тағаладан сұрап, не берсең де. Иә, бірақ енді осындай деп жатыр деп сонымен күйеуін қуантқысы келсе, енді оны шариғатқа бір қайшы дүние деп айта алмаймыз. Егер ол бағанағы белгілі болса, иә, белгілі болатын болса. Ал бірақ белгілі болмаса, әлгі бағанағы бір шарик марик деген сияқты қалып әлгі анықтайтын болып жатса, көк қой шықса ол, қызыл қой шықса қыз деген сияқты, олай анықтау ол дұрыс емес. Жаңа сөзіңізде айтып отырсыз ғой, әртүрлі жағдайлар болады деп. Иә, расында негізі аппарат кейде қателесуі мүмкін екен. Өйткені осы жақында ғана естіп қалдым осы оқиғаны. ұл деп жүрген кезде қыз туылған. Одан кейін ол кісіге қыз алып келген. Жоқ, менікі ұл ғой деп жаңағы әйел кісі байбалам салған. Жоқ, енді сіздікі қыз десе, жоқ, біз оны үйден анықтап гендерпатия жасап қойғанбыз біз оған. Ол негізі, ұлымды тауып беріңдер деп кәдімгі ана жерде шулатқан. Ауыстырып тастадыңдар. Ауыстырып тастадыңдар деп кәдімгі шығарған. Сөйтсек, ол аппаратта расында білікті адам отыр ма, ол жаңадан бір стажер отыр ма, ол практикант отыр ма, мүмкін ол аппаратта бір кілтиін болып қалған шығар. Осындай да бір жағдайлар болады екен, сондықтан да бір 100% жаңа өзіңіз айтқандай ертең бір өзіңде бір соққы болмау үшін Алланың бергеніне босанғанына дейін Алла шүкір бір амандықта 12 мүшесі сау, ақыл есі дұрыс болсын екен деп соны көбірек тілеу керек сияқты негізі. Сосын есептеу деген нәрсені айтып жатыр аға. Бір есептеп қосылу, ұл бол, қыз болуын бір есептеу деген сияқты дүниелер, жалпы қалай ол? Соны сұрап жатыр, көп сұрақтар солай келіп жатыр ғой. Есеп дегенде ол жерде не есептеледі? Негізі енді ол бір ғылым ба, немесе жай ғана бір сондай бір көзқарас па? Одан кейін енді оның нәтижесі қаншалықты болып жатыр? Соны барлығын негізі толыққанды зерттеп барып бір нәрсе айтуға болады. Қазір мен өзім ол мәселені бір толыққанды зерттеп қараған жоқпын. Сол үшін оған қатысты мынандай деп алдын ала бір өзімнің пікірімді жеке айтпай ақ қояйын. Бұл мәселені жан жақты қарастырып одан кейін барып бұйырса жауабын айтармыз, Алла нәсіп етсе. Бір айтылғандай болды, бірақ мен ол кезде нені есептейді, қалай есептеп жатыр, нақты барлығын біліп алғаннан кейін айтпаса, бұл да өте нәзік мәселелер. Иә, ол жер не есептеледі, мен оны толыққанды түсінген жоқпын өзім. Себебі өзім оған үңіліп ол мәселені зерттеген жоқпын. Сол үшін де басқа бір білетін мамандармен ақылдасып кейін бұйырса айтармыз жауабын.
Бәрекелді. Мына WhatsApp сұрақтарының бір екеуіне тоқталайық. Көрермендеріміз сұрағымызды оқымады деп ренжіп жүрмесін. Өзім үйленбегенмін. Бір бала бар, бір қыз үйленейік деп жүр. Бір баласы бар, бір баласы бар, бала үйленейік деп жүр. Ол бола ма деп сұрақ қойған екен. Енді шариғат тұрғысынан Кесінші сұрақ, мынау түсініксіз жазып берген екен. Өзім үйленбегенмін дейді. Бала жазып отыр. Бір баласы бар, қыз үйленейік деп жүр. Ол бола ма дейді. Кесінші екен. Енді шариғат тұрғысынан қарағанда ол бір проблема емес. Енді бірақ бұл жерде бұл мәселені ата-анасымен де ақылдасып қарау керек. Өйткені сондай жағдайлар болды. Өмірде де көріп жатамыз. Мысалы, ата-анасы оны дұрыс қабылдамай жататын жағдайлар болады. Сол үшін де енді жан-жақты ақылдасып, келісіп істейтін болса, енді ол жалпы енді егер баланың әкесі қайтыс болып кеткен болса, мысалы, жартылай жетім, оның қамқорлығына алу, оның да өзіндік сауабы бар. Бірақ енді ертеңгі уақытта, мысалы, оның сен ал артына бала еріп келді деп, баланың ата-анасы дұрыс қабылдамай жатса, қарым-қатынасы дұрыс болмай жатса, ертең соның себебімен, мысалы, баланың өзі өкініп қалып жатса, соның себебімен проблема туындап жатса да, негізі, қиын. Сол себепті отбасымен түгел шешу. Себеп бұның өзі бір сынақты. Мен сол сынаққа дайынмын ба? Кейде адам бір уағыз естіп алады да, сол уағыздың әсерімен барып бір нәрсені істеп қойып жатады. Кейін оның әсері кеткен кезде мен не үшін істедім деген сияқты бағана сұрақ болды ғой. Маған ауру болса да перзент берші деп жатқан. Бірақ ол енді ауру перзент сұрап алса, мысалы Құдай оған шынымен де сондай дұғасын қабыл етіп ауру перзент берсе, ертең мысалы оны көрген кезде оның аурудың да неше түрі бар ғой. Енді көріп баласының қиналып жатқанын көрген кезде тағы да басқаша бір күйге түсіп, е Құдай, не жаздым саған басқа деген секілді осындай бір жағдайға түсіп жатса, сондай сезімде болып жатса, оның өзі дұрыс емес та. Сол үшін де адам білмейді, сынақты көтер ала ма, көтер алмай ма. Сол үшін де Құдайдан сынақ сұрауға болмайды. Е Алла, маған бағана бір сынақ бер, басқа бер деген секілді, ол дұрыс емес. Бізге Алла тағала сынақ берсе, соған сабыр етеміз. Бірақ біз Құдайдан өзімізге сынақ сұрамаймыз. Сол үшін де бұл мәселеде де енді біздің қоғамда кішкене ол нәзік мәселе ғой. Ол егер орыс қоғамында болатын болса, оларда проблема жоқ ғой. Бір баласымен ала ма, екі баласымен ала ма. Бізде енді кішкене мәселе енді өзінің ұлттық менталитет бар, бір нәзік тұстар бар. Соның бәрін ескерілу керек, иә. Дұрыс деп ойлаймын өзім. Бас салып жақсы көремін деп кірісіп кетуге де болмайды. Отбасымен, ағайын туыстармен кәдімгі келісіп басын ашып алғаннан кейін болса, жалпы шариғат қарсы емес. Иә, шариғат қарсы емес. Бірақ сондай бағанағы тонкостар деді ғой, нәзік тұстарында мәселенің ескерген дұрыс. Енді ата-анасы да, балам пайғамбарымыз да Хадиджа анамызды бағанағы перзентімен алды. Егер солай шешкен болсаң, ол да сауапты іс. Жақсы, біз құптаймыз деп жатса, бәрекелді. Онда ол бір сауапты іс. Бәрекелді, Алла разы болсын. Бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Шамамыз келгенше түсіндіруге, айтуға тырыстық деп ойлаймын. Көрермендеріміздің біраз сұрақтарына да жауап бердік. Алла разы болсын. Әмин, баршамызға. Алла отбасыңызға, өміріңізге береке берсін. Әмин. Қадірменді телекөрермендер, қызым бар, ұлым жоқ деп налып жүрген көп деген ер азаматтарға жалпы қалай қабылдау керек екендігін бүгін ұстаз Ерсін Әміре сіздерге айтты, түсіндірді. Бүгінге осы, келесіде көріскенше аман сау болыңыздар.